Орталық Азиядағы радиоактивті қалдық қоймаларының топырақ құнарлығын қалпына келтіру үшін 70 миллион евро қажет. Бұл жөнде Европарламент депутаты Мишель Ривази Бішкекте өткен аймақтағы уран мәселесіне арналған конференцияда мәлімдеді. Саясаткердің пікірінше, егер табиғи апат ядролық өнеркәсіп қалдықтарының көмілген жерін жойып жіберсе, ең алдымен Қырғызстан, Тәжікстан мен Өзбекстанның экологиясы ластануы мүмкін. Егер әлемдік қоғамдастық Орталық Азиядағы қалдық қоймаларының топырақ құнарлығын қалпына келтіруге қаржы таппаса, олардың жойылу қаупі арта түспек. Еуропалық қайта құру және даму банкі тарапынан бөлінген 16 миллион евро жерге көмілген уран қалдықтарына қатысты мәселелерді шешуге бағытталады. Алайда Орталық Азиядағы ең қауіпті жеті нүктені қайта қалпына келтіру үшін тағы да қаржы қажет. Ал Еуроодақ бөлген ақша уран қалдығы көмілген нысандар зардабының алдын алуға көмектеседі. Ауа райының ғаламдық өзгеруіне байланысты аймақта жауын шашын көп түседі. Олар қорғаныс тосқауылын бұзып жатыр. Қалдық қоймаларының бүкіл Орталық Азия арқылы өтетін өзендерге жақын орналасқаны да қауіп төндіріп отыр. Еуроодақ осы мәселені шешу үшін қаражат бөлді, алайда апаттың алдын алу үшін бұл сома жеткіліксіз. Талдаушылар бұл жайтты түбегейлі зерттемегенін атап өткен жөн. Сарапшылар барлық іс-шараға 16 миллион емес, 70 миллион евро қажет екендігін айтып отыр. Қырғызстанның өзінде ғана радиоактивті қалдықтар жатқан 92 тау үйінділері мен қалдық қоймалары бар. Олардың әрбірін арнайы тізімге енгізген жергілікті төтенше жағдай министрлігі мамандары өз бақылауын алған. Кейбір залалды нүктенің жанынан өзен ағып жатса, кейбірі жер сілкінісі, көшкін, сел жүретін аумақта орналасқандықтан қауіпте жыл өткен сайын артып келеді. Нет единого решения на все проекты сразу. Барлық жобалардың мәселесін бір жақты етіп шеше алмаймыз. Қызметкерлермен қатар сол қауіпті аймақта өмір сүріп жатқан тұрғындар үшін осы жұмыстардың барлығын еш қауіп-қатерсіз орындауға мүмкіндік беретін қажетті құрылым құру қажет. Улы қалдық қоймаларының басты жауы уақыт екені ақиқат. Радиоактивті қалдық көмілген жерлер көнерген сайын оның бұзылу қаупі де жоғары болмақ. Еуроодаққа 16 миллион евро қаражатты табуға 2 жыл уақыт кеткенін ескерсек, еуропалық елдерге 70 миллион евро ақшаны табуға қанша уақыт қажет екені белгісіз. Осы мәселені тезірек шешуге тырысқан Қырғызстан билігі биылғы жылдың 42 айында Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясына Орталық Азиядағы радиациялық қауіптің алдын алу жөніндегі халықаралық қауымдастық рөлі атты қарарды апаруға ниетті. Дәурен Ақашұлы, Бақыт Шермашев, Хабар 24, Бішкек, Қырғызстан.